Елімізде топырақты өңдеу әдістері жаңаша қарқын алды. Оған ден қойған жұрттың заманауи технологияларды өндіріске енгізу арқылы өнім көлемін 2 есеге дейін арттыруға болатынына көз жеткен. Істің игілігін көргендер Отырар ауданында семинар кеңес өткізді. Отырар ауданында 13 ауыл округі бар. Оның 11-і егін және мал шаруашылығымен айналысады. Көктемгі дала жұмыстарына білек сыбана кіріскен отырарлықтар жаңа технология бойынша жер игеруді бастап кетті. Семинар барысында шаруа қожалық өкілдеріне терең қопсыту әдістері көрсетіліп, оның тиімді тұстары айтылды. Жаңа технологияға сәйкес 250 гектар жер айдалыну керек тұғын. Осы 250 гектар жердің 240 гектары айдалынып бүгін таңға бітті. Енді мынау 10 гектар жер бүгін айдалынып жатыр. Жалпы биыл біз ауыл әкімшілігі бойынша 400 гектар жерге жаңа жұмысқа септік. Қалған жерімізді сол енді жүгері басқа да дақылдар егетін боламыз. Терең қопсыту 60-90 сантиметр аралығында жүргізіледі. Нәтижесінде 30-40 сантиметр тереңдіктегі нығыздалған қабат соқаның күшімен бұзылады. Соның арқасында жердің құнары арта түседі дейді мамандар. Бұл егістің өсіміне, өнімнің артуына оң әсер береді. Суармалы жерлердің тиімділігін арттыру мақсатында ылғал сақтау технологиясын ендіруде мынау тереңдетіп қопсыту деген технология ендіріліп жатыр. Осы технологияға байланысты біздің ауданда бүгінгі таңға 6 соқа алынды. 2015 жылы аудан бойынша 2900 гектар жерді суармалы жерді терең қопсыту тәсілімен өңдеу жоспарланған. Бүгінгі таңға жалпы жоспарланған көлемнің 90% игерілді. Заман талабына сәйкес ауыл шаруашылығында озық технологияларды пайдалану барлық жағдайда да тиімді. Осылайша мол өнім алуды мақсат тұтқан Отырар ауданының шаруалары семинар кеңесте теория мен тәжірибені қатар меңгерді. Отырар ауданынан Сымбат Баймырзаева, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.